Әңгіме тағдыр. Жексен бүгін ерте оянып алды. Бірақ төсектен тұрмай ұзақ жатты. Санасында сайрап жатқан сауалдардың жауабын іздегендей болды. Бірақ шындыққа тура қарай алмады. Ақырында жанынан жұбаныш болып, жақындарының сатқындығын ақтап алатын уәжге тоқтала берді. Хош десті. Ол өзінің тағдыр жолының бұлайша бұрғалаң жолға түсерін әсте ойламаған. Жексеннің бір өкінетіні, бір кездері қадіріне жете алмаған жандардың қазір жанашырына айналғаны. Клараның көзіне қараған сайын одан өзіне деген шексіз іңкәрлік пен мейірімді көргендей болады. Сөйтеді де өзін кінәлі сезініп, жанарын тайдырып әкетеді. Әңгімені басынан бастайық. Клара мен Жексен бір университетте оқыды. Студенттік өмірдің алғашқы күні. Жексен сабаққа кешігіп келді. Сәнденіп киініп, шашын сулап қайырған, ақ көйлекті қақшитып киген, қара шалбардың қыры пышақтай өткір. Қара торы келген жігіттің өзіне тән көркі де бар еді. Бірақ тәкаппарлығы мен өркөкіректігін байқау қиын емес. Мұғалімнің сауалдарына жауап беріп тұрған Жексен группаластардың бәрін көзбен сөзіп тұр. Бір сәт кілт тоқтады. Оның көзі Клараға келгенде өзгеге назар аудара алмай ұзақ тұрып қалды. Мұны аңғарған Клара да жанарын тайдырып әкетті де өзіндегі бар көңілді байқатпауға тырысты. Бірақ бұл іңкәрлік көзқарас көпке созылмады. Кейін Жексен Клараның бір аяғын сылтып басатын көргенде, «Ой, ақсақ екен ғой», деді. Және оны Клараның өзіне естірте айтты. Бұл сөзді есту байғұс қыздың жүрегіне шаншудай қаталды. Десе де ол мұндай сөздерді қоғамда жиі естіп жүрген соң, өзіне өзгелердің шұқшия қарағанына үйреніп кеткенді. Аяғында кемістігі бар демесең, Тәңір оған бар сұлулықты бере салған. Өзі аққұба келген, қалың қастарының астында орналасқан қос жанары ылғи нұрланып тұратын. Ол кезде ауылдан келген Клара жатақханада орналасқан еді. Группаластарының көбі қалалықтар. Болмаса пәтер жалдап тұратын байдың балалары. Жатақханадан тек Дина екеуі қатынайтын. Содан да бұлар екеуі жақын дос болып араласып кетті. Алғашқы сабақ аяқталып, Дина екеуі саябақпен жатақханаға келе жатыр. Әлгі Жексен деген жігіт маған түк ұнаған жоқ, деді Дина. Неге? Қойшы, тым дөреке ғой. Мұғалімдің сұрағына да жөнді жауап бермеді. Саған айтқаны анау. Мүлде адам сыйлай білмейтін бала екен. Жаман жақсы екенін білмедім. Адам аласы ішінде деген. Әлі танып білген жоқпыз, бірақ бәрі өмірде түк қиындық көрмеген ерке балалар екені сезіледі. Я, көрдің бе? Бәрінің көйлектері бар, тіпті қыздардың да. Киіп алған киімдері де бағалы екенді көрініп тұр. Бізге біртүрлі қараған сияқты. Сені қайда, мен мұндай көзқарасқа үйреніп кеткенмін. Сондықтан жаңа ортаға келерде өзімді дайындап келем. Ой, Клара, сені ренжітіп алған жоқпын ба? Деген Дина кілт тоқтап қалды. Жоқ, құрбым, бәрі жақсы, деп Клара оған күлімдей қарады. Олардың әңгімесі осы жерден тоқтады. Жатақханаға келіп үлгерген қос құрбы бөлмелерінің кілтін алып заттарын ыңғайластыруға қам жасап келеді. Әуелі сәл тынығып шай ішіп алайық, содан соң заттарымызды жайғастырармыз, деді Дина. Бұған Клара да үнсіз ишарат білдіріп келісті кетті. Шай басында ата-аналары, бауырлары туралы сұрасып, таныстық орнатып жатты. Сұрауға бата алмай отырсың ғой, я, деді Клара. Нені? Деген Дина қипақтап ойын оқып қойған Клараға ештеңе сездіргісі келмеді. Бала кезімде өзімнің кемтарлығым жаныма бататын. Анамнан мұның себебінде сұрағам. Мені анам босану сәтінде жамбаспен келгенге ұқсаймын. Содан соң дәрігерлер тұншығып қалмауым үшін аяғымнан тартыпты. Бастапқыда менің аяғымның кемістігін барын ешкім байқамаған. Кейін жасқа толып жүруге талпынған кезде аяқтың кемтарлығын аңғарған. Бірақ ол кезде кеш болған. Сүйек қалыптасып кеткен, деген пайым жасапты дәрігерлер. Ата-анама да оңай соққан жоқ. Менің көңілімді бағып мәпелеп отыратын. деген Клара жанарының жасын көрсетпей жүзін бұрып әкетті.
Уақыт өтіп жатып, бұлар бір-біріне үйреніп, жақын дос болып араласа бастады. Группаластары Клараны өте білімді, алғыр екендігін байқап ерекше құрметтейтін болды. Ылғи қолдау көрсетіп жүрді. Жексен сабақтан көп қалатын, үлгерімі де нашар болды. Сынақ кезінде сүйретіліп зорға келетін. Мұндайда Жексенге ылғи Клара көмек көрсетіп жүретін. Бірақ Жексен оның бұл көмегін тек достық көңілмен қабылдатын. Ал Клараның жүрек түкпірінде Жексенге деген ыстық махаббат бар еді. Жексенді көргенде ерекше нұрланып сала беретін. Жексен Клараға сенің көздерің сияқты әдемі көзді көрген емеспін деп жиі айтатын. Мұны естігенде Клараның бойын ерекше сезім баурап әкететін. Десе де ол өзінің махаббатын тұншықтырып тастады. Өйткені қол-аяғы сау байдың баласына өзін тең көрмеді. Жүйткіген студенттік өмірдің де аяқталар шағы жетті. Диплом алған күні группалас достар кешкі бас қосу жасады. Ақ тілектер ақтарылып, қимастық пен сыйластық орнатқан кеште жігіттер жағы ащы судан да ұрттап алған. Әсіресе қызып қалған Жексен көп ортасында ерекшеленіп отыр. Достарының әрқайсысына тоқталып, ыстық тілегін айтып келе жатқан Жексен Клараға да жетті. Клара, сенің көздерің бар ғой. Қойшы, ол сөзді естіп, сенің құлағыңның жауыры шығып кеткен шығар. Сен өте керемет жансың ғой. Алғаш көргенде мен саған ғашық болып қалғам. Бірақ кейін көңілім қайтып қалды. Себебі сен ақсақ екенсің ғой, деп рахаттанып күліп алды. Мұның әрекетіне өзінен басқа ешкім қосылған жоқ. Қайта бәрі қой дегенде ишарат жасап әлек. Не болды? Қас көздерің қозғалып кетті ғой. Бұдан кейін бір-бірімізді көреміз бе, көрмейміз бе? Ол бір Құдайға ғана аян. Сондықтан осы кеште бәріміз ойымызды ашып айтып алайық. Егер Клара ақсақ болмағанда әңгіме жоқ, мен оған үйленетін едім. Бірақ өкінішті. Клара, ренжіме. Сенің мені ұнататыныңды білген соң айтып жатырмын, деп тағы да қарқылдап күлді. Клара да бұдан артық шыдап тұра алмады. Кеудесін өксік қысып тынысы тарылып кетті. Далаға әзер шыққан ол ағаш түбіндегі орындыққа жайғасып ағыл-тегіл жылады. Басқа Жексеннен мұндай сөз есту оған ауыр соққы болды. Содан бастап жүрегі қатайып кеткендей еді. Бірақ Жексенге ештеңе деген жоқ. Тек осыдан кейін онымен жолықпасам екен деді. Уақыт өзіне керегін алды. Жылдар жылыстады. Клара жұмысқа орналасты. Бала кезден тігін тіккенді жақсы көретін. Бұл ісін де кәсібіне айналдырды. Клараның еңбекқорлығы талай жарымжан адамға жігер берді. Ақырында ол өзінің еңбекқорлығымен табысты әйелге айналды. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсететін өзінің орталығын ашты. Мұнда ол тағдыр сынына түскен адамдарға психологиялық қолдау көрсетіп, панасыз қалғандарға пана болатын орталық жасады. Бірде қызметкерлері жаңадан келген науқастың 2 күннен бері төсектен тұрмай, нәр сызбай жатқандығын айтты. Қанша жаста? 40-қа таяп қалған. Не жағдай? Ауыр жол апаты салдарынан мүгедектер арбасына таңылған. Әйелі баға алмаймын деп тастап кетіпті. Содан бері не ем қабылдамай, не ас ішпей жатыр. Жарайды, кейінде өзім барып шығармын. Қай палата? 42. Жақсы. Сан шаруамен жүріп Клараның есінен шығып кетті. Тек жұмыс аяғында қайтуға жиналып жатып, кілт тоқтады. Үлкен дәлізден аяңдап басып 42-ші бөлмені іздеп келеді. Шеттегі ашық тұрған есік. Жайлап бөлмеге енді. Тым-тырыс. Төсекте теріс қарап ер адам жатыр екен. Азамат, рұқсат па екен? Ешкімді көргім келмейді. Жақсы. Менің сізді мазалағым келмейді. Бірақ мен осы орталықтың басшысы ретінде сіздің әрекетіңізге бей-жай қарай алмаймын. Менің өмір сүргім келмейді, түсінесіз бе? Бәрі бітті, баяғы күндер кетті. Жан-жағым толған сатқындар екен. Мына дауыс Клараға таныс. Қайдан естідім деген Клара есіне түсіре алмай жатыр. Күн емес, расымен бе? Жігіттің жанына жақындай берді. Оның түйсігі алдамаған сыңайлы. Кенет бұған бұрылған жігіттің жанары жарасынан шығып кете жаздады. Клара деген оның таңданысы сезілді.
Бұған өзін жымайып алған Клара байсалды түрде жауап берді. «Иә, бұл мен. Сол баяғы ақсақ қыз. Несіне таңғаласың? Қайта мен таңғалып тұрмын». «Дұрыс айтасың. Сол күні мен артық кеттім. Ішімдіктің кесірі ғой. Кейін есіме түсіп, сенен кешірім сұрамақ болып жатақханаға барғам. Ол жақтан сен кетіп қалыпсың. Одан бері табаны күректей 20 жыл өтті. Мен сені бір компанияның бастығы деп естідім. Бір-екі мәрте сыртынан көріп қалғам». «Рас па? Неге жақын келмедің?» «Қажеті жоқ еді». Екеуі де үнсіз қалды. Міне, менің қазіргі жағдайымды көріп отырсың. Мен де сен сияқты ақсақ болып шыға келдім. Ой, сенен де бетер мүгедекпін. Кезінде сені қорлағаным туралы бүгін ғана ойыма алып едім. Ғажайыпты қарашы, сен келіп тұрсың. Мен саған кектенген емеспін. Ешқашан сені осындай жағдайға тап болсын деп тілеген де жоқпын. Бұл жағдайға қалай душар болып жүрсің? Жоға, сенің көңіліңнің ақ екенін білем ғой. Бұл Құдайдың маған берген жазасы. Көп асқанға бір тосқан деген осы. Оқу бітірген соң жақсы жұмысқа орналастым. Әрине, әкемнің арқасында. Сол жерде қызметім жоғарылап бастық болдым. Отбасын құрдым. Әкем өзінің досының қызымен таныстырып, пәлендей сезімім болмаса да үйлендік. Бәрі жақсы жүріп жатты, бірақ әйелім құрсақ көтере алмады. Мен оған басқа тұрған жоқпын. Өзіммен өзім дал болып жүрдім. Кейін ата-анам өмірден озды. Жалғыз бала болған соң бар дүние маған мұра болып қалды. Не ішем, не кием, не жеймін деген жоқпын. Шалқып өмір сүріп жаттық. Бірақ сол ішімдікке әуестік қалмады. Әкемнің көзі тайған соң қызметімнен де түсіріп тастады. Оның үстіне баланың жоқтығынан әйелім екеуміз күнде жанжалдасамыз. Сондай күннің бірінде өзімді бар жауапкершіліктен алшақ ұстағым келіп, көлікке мініп алып үйден шығып кеттім. Кафеге барып, ащы суға сылқия тойып, іштегі күйімді басқандай болдым. Жағдайыма қарамай рөлге отырдым. Көзім бір ашылып, бір жұмылып келеді. Кенет тарс-тұрс еткен дыбыстар шығып жатты. Арғысы есте жоқ. Бір қарасам, аурухана төсегінде жатырмын. Жанымда әйелім егіліп отыр. Жол апаты болған екен. Осылайша бар жиғаным еміме кетті. Әйелімнің мүгедек байды бағуға шыдамы жетпеді. 5 айдан соң осында әкеліп тастады. Енді көріп тұрғанында ешкімім жоқ. Мүгедек адамға айналдым. Менің бар жағдайым осы. Өзің қалайсың? Жексеннің әңгімесін жан жүрегімен тыңдап, іштей ойға шомып кеткен Клара селк ете қалды. Жексен, сен бұлай тағдырдың соққысына сынбауың керек. Қайта өзіңнің әлі де қайратты, қолыңнан іс келетін азамат екеніңді дәлелдеуге тырыс. Менің өмірім бір қалыпты. Жақында осы орталықты аштым. Қазір түрлі жобалармен жұмыс жасап жатырмын. Отбасы құрдың ба? Әзірге жоқ. Жұмыс деп жүріп, жеке өмірімді ығыстырып тастаппын. Бір кездері ақсақ қыз кімге керек деген ойдан арыла алмай жүрмін. Бұл сөзге Жексен қызарып, жүзін төмен салды. Астыңғы ерін тістелеп, терезеден сыртқа көз тастады. Қысылмай-ақ қой. Сен сол күні айтқандан емес. Бұл ой менің санамда ес білгелі қалыптасып қалған. Есті адам болса, сенің жүрек түкпіріңе үңілер еді. Сендегі пайым парасатты көргенде, жарайды, мен қайтайын. Сен қырсықпай тамағыңды іш. Мен ертең дәрігер мамандармен кеңесіп, сенің диагнозың бойынша қандай ем шаралар жасауға болатын тағы да сөйлесіп көрермін. Тағы біраз. Жақсы, түсіндім. Клара бөлмеден қоштасып шығып кетті. Әттең дүние. Бір кездегі ешкімге ырық бермес асаудың бүгін төсекте таңылып жарымжан болған-ай. Тек қалай болғанда да мен оған көмектесуім керек деген оймен жүріп келеді.